16 жасқа дейінгі көрермендерге атаналармен аналармен бірге көруге Қазақстан қойнауы қазынаға толы мемлекет елдің табиғи байлығы елдің егілігі үшін әлі талай қызмет етері сөзсіз десе де қазақ елінде төрт мезгіл өз кезеңмен болады бұл баламалы энергияны өндіруге зор мүмкіндік береді деген сөз әрине оны біз бастапта кеттік елбасының жолдауында қазақстан 2050 жылы энергияның елу пайызын осы баламалы энергиядан алу керек деп жоспарлаған еді әрине ол іске кірісіп кеттік ол өнертапқыштардың тың жетістіктерінің нәтижесінде жүзеге асары сөзсіз ассалаумағалейкум қадірменді телекөрермендер бүгінгі маңызды мәселенің тақырыбы осы баламалы энергияға арналады біздің студиямыздың қонақтарын өздеріңізге таныстырып өтейін марат исекеев ағамыз қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясының профессоры өнертапқыш болашақ энергиясы байқауының жеңімпазы және әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің биотехнология кафедрасының меңгерушісі Айда қыстаубаева студиямызға қош келдіңіздер. бүгінгі хабарымыз заманауи қазіргі тың жобалар болашақтың энергиясы деген ұранмен болғалы отыр жаңа елбасымыздың айтқанында хабардың басында өзім тілге тиек еттім елу пайызға жету үшін біз не істеуіміз керек қандай жаңалықтарды қолға алуымыз керек өнертапқыштарымыз ағаларымыз сияқты ғалымдарымыз қандай жобаларды іске асыру керек осының барлығы қазіргі таңдағы кезек күтірмейтін мәселенің бірі енді баламалы энергия деген кезде ол не болды деген ой оралады қазірге таңсық халыққа иә аға өзіңіз айтыңызшы баламалы энергия дегеніміз қандай энергия оған нелер жатқызамыз ал баламалы энергия дегеніміз мынау оған не жатады ы ә, кіші өзендердің ол кіші өзен қай жерде біздің таудың етегінде ә, содан шығады ә. одананд сосын күннің энергиясын алады ә, ол да баламалы энергия жердің энергиясын алады соны баламалы энергия деп айтады сосын тағы да қазір биогаз деген бар биогазы жағы жанды одан да электро энергия алғанда оны да баламалы энергия енерг... жатқызады енді біздің қазіргі таңдағы пайдаланып жүрген энергиямызды қайсыған жатқызамыз ол баламалы энергия жатпайды ол бізге ә, ә, қалай деп айтайын өндіріс ол энергия керек негізі біздің ә, өкіметте ә, көп тэц деген бар ол не арқылы істейді жұмысты электр қалай алады көмір жағамыз мазут жағамыз газ жағамыз ол ауаны ластайды баламалы энергиямыз мынау ауаны ластамайтын экологиялық тазалық таза энергияны айтады аа деп жақсы энергияны осы уақытқа дейін алып жүрміз Айда ханым ыы өзіңіз жақсы білесіз сол саланың ұстазы ыыы студенттерге үйрететін ә, тәрбиешісі ретінде ыыы қандай энергияны пайдалану керек екен қанша пайыз қай ыыы ә, энергияны қай деңгейге көтеретініміз барлығын жаңағы өздеріңіз түсіндіріп жүрсіздер иә енді бұл энергияның қаншалықты зияны бар жаңа ағамыз айтты ә, көмірді жағамыз мазутты жағамыз энергияны алып отырмыз бірақ қоршаған ортамызды белгілі бір мөлшерде зиянды заттармен улап жатырмыз иә осы турасында айтсаңыз қазіргі таңда осы ә, экологияның зардап шегуі қаншалықты дәрежеге жетіп отыр енді ә, бұл жерде бұл сіздің сұрағыңызға екі түрлі жауап беруге болады біріншіден әрине сіз дұрыс айтып тұрсыз экологияны өте қатты ластайды ә, адамның денсаулығына өте үлкен зияны бар ол қазір кішкентай балалардың өзі туылған кезде денсаулығында біраз ақаулармен туылады ә, үлкен кісілер жасына жетпей қайтыс болып кетіп жатыр. енді өте үлкен әрине ол проблема тек қана ауада емес суда бар өйткені ауа, ауаға тікелей қарым қатынас тұрған су ауыр металдар олдан одан түсетін және тағы да басқа көптеген зияндықтары көп иә ы енді екіншіден ол әрине ауаны ластай отырып жаңалдегі ііі ә, кәдімгі өзіміздің қолданып жүрген классикалық энергия ыыы ә, сонымен қатар біз өзіміздің іі ә, пайдалы жер қойнауындағы ресурстарды қазір жойып жатырмыз ыы ә, елу жылға таман ә, қалды дейді енді елу жылға жетеді ма ол жетпейді ме ол ресурстар сондай ғана бі, қазір ғалымдар есептеп жатыр қаншалықты сол жер қойнауында кел, қайтып, қайтып ә, келмейтін қайтып ә, жаңалдегі жаңағыдеі восстановитьетпей дейді ғой сондай энергия қаншалықты қалды ыыы мұнайымыз таусылып бара жатыр жаңалдегі, ә, жер қойнауынан шығыпватқан газ ә, аяқталып жатыр одан басқа тағы да көп металдар ә, сонымен қатар бәрі құрдымға ба жатыр енді ә, осыған байланысты баламалы энергия өте бүгінге бүгінгі таңда өте қатты қажетті әрине баламалы энергия толығымен ыы ә, Дегі классикалық энергияны ыыы ә, жойып жібере ығыстырып ә, өз ғана сол баламалы энергияны ғана қолдануға ә, тікелей қазіргі уақытта біз әлі ондай жағдайға келген жоқпыз себебі әлі де біз, әлі де біз ә, табиғи энергияны қолданумен қатар қосымша баламалы энергияны қолданатын болсақ біз энергияны кішкене болса да ұзартамыз жаңаые табиғи қойнауындағы энергияны сөйтіп біз оны 100-150 жылға жеткіземіз бе деген ойа жақсы сіздің сөзіңізге қараған кезде баламалы энергияны қолға алудың ә, бір жолы ә экология дейміз ғой оны тазартудан бөлек біздің табиғи қорымызды сақтап қалу иә иә қорды енді осы жолда жұмыстар жасалып жатыр mm -hmm. ә, жасалып жатыр иә баламалы энергияны қолға алған мемлекеттердің ә, алға шығып кеткен мемлекеттердің де бары белгілі ә, мысалы 90 пайызға дейін баламалы энергияны пайдалануға жеткен ә, мемлекеттер бар екен ал енді қазақ елі қазіргі таңда осы энергияны қаншалықты пайдаланып жатыр екен оны өздеріңізден осы өз хабарымызда білеміз деп отырмыз сол жолда өнертапқыштар өздерінің тың жобаларын ы ә, болашақтың энергиясы деп аталатын біздің 2017 мың жылы өткен экспомызда жарыққа шығарды ұсынды иә сол жобалардың ішінде болашақтың энергиясы деген үлкен байқау болды соның арасында ағамыз сіздің де жобаңыз болды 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 ә, сол көп өнертапқыштардың ішінде сіздікі таңдалып алынып бас жүлдеге ие болды иә бұл сіздің жобаңыздың өзгелердікінен қандай ерекшелігі бар ал менің мына тоқталсақ былай дейік мысалы қазір шетелде анау лопастық бізге әкеліпжатқан қордайда қойып жатыр мысалы мынау бадамша дейді ақтөбе облысында ол жақта қойып жатыр қой шетелдерде қазір тыйым салып жатыр мысалы сол құрама штаты америка бар ғой ол жақта тыйым салынды өйткені ол қыстың құстардың жолын етіп кесіп құстал етеді екен бір жағынан екінші жағынан ондай лопыстық жел электростанциялар бізге келмейтін біздің ә, климатқа байланысты күзігіне салқын жауын жа, жа, жауса анау қалақшалар қатып мұздалып істемей ә, қалады бір, біріншіден екіншіден олардың ә, анау жел энергия алатын коэффициенті өте төмен Үм. ал менікі ерекшелігі оларға қарағанда біріншіден мен мынау өкпек жел самал жел ә, сол эффектті пайдаланамын ол ә, мысалы далада желдің ә, ыңызда жылдамдығы... қағаздар тұр осымен ә, суретін қас... көрсете отырып түсіндірсеңіз түсіндіріп берейін айтып алайын деген ғой Үху. далада мысалы желдің ә, жылдамдығы секундына бір метр болса менің жұмыс алмағында. аумағында қалақшалар айналатын жұмыс аумағында мына жерде иә ол үш есе көбейеді ал ә, алатын желдің қу, желдің алатын қуаты ә, жылда ә, желдің жылдамдығына байланысты сондықтан мына жерде біріншіден екіншіден мынау ә, пайдаланатын коэффициенті мына жерде темір перделер тұрады төрт жағынан төбе төбенің көрермендерімізге кішкене көрсетіп анығырақ көрсетсеңіз төбенің ә ә, тақтасында қазір мына басқасын алайыншы қазір дұрыс көрінеді мына бөлді алайын. міне мынау қалақшалар ортасында тұрған қалақшалар қалақшалар иә мынау еден еден тақтасы мынау төбе тақтасы менікі менің жобам сонда қабырғалары жоқ Қа? үсті мен асты ғана бар үсті мен асты ғана бар мынау төбе тақтасында төрт жағынан ә, темір перделер не бекітіледі олар перделер қалай істейді мысалы желдің бағыты мына жақтан болса сәйкес екі перде ана жаққа жабылады да сонда анау өкпе жел желдің бағытына қарай өзгеріп отырады өзгеріп отырады мына жерде флюгр деген пәлені қоямыз и автоматты түрде жабылып отырады біріншіден екіншіден анау қазір алып жатқан қордайа қойып вжатқан брне электростанциялары олар бір жерден ғана бекітілген төменде жерде менікі екі жерде бекітілген төбе тақтасында еден тақтасында олар радиал радиалдық тіреуіш мынтүкке нетіп нетіп тұрады жақсы бекітіліп тұрады ә, түсінікті аға енді жалпылай жобаны толықтай бір хабарда айтып түсіндіре алмаймыз ә, бірақ сіздің осы жобаңыздан энергияны алу ы ә, қордайда орнатылған немесе басқа жел станцияларынан қаншалықты пайыз жоғары бір сөзіңізде Бі, 30 елу пайызға дейін арттыруға қыл болады елу пайызға дейін артық болады былай енді шын айтқанда екесе есе артық қылып алуға болады сонда бұл жел станцияларының жаңағы желден энергия алатын осындай құрылғылардың ішіндегі ең үздігі деп айтуға болады ең үздігі деп айтуға болады сосын мынау салыстырып көрсек бағасы екі үш есе төмен аналармен салыстырсақ қенді сосын жердің көлемін аздау алады мхм анау лопастық қойсақ мхм қазір қордайтған эффект ветоарка дегенәлеі бар иә екеуінің екеуінің арасы қашықтығы бес он диаметр болу керек анау биіктерне қарағанда ал менікі қатар жүреді негізі көп деңгейлі көп қатарлы ық станция дейміз ол ә, былай түсіндіріп айтсақ көп қатарлы үй ғой жақсы түсінікті қазіргі жел станцияларының болғаны жақсы ал мына жобаны орнатса одан да жақсы болады одан да жақсы болады жақсы экспо көрмесі өтті сіздің жобаларыңыз ұсынылды одан кейінгі нәтиже қалай болып жатыр қазір айтаын енді орнатуға бір шешім қабылдадыңыздар ма бір жерге иә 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 қазір айтайын енді біріншіден экспода жүргенде шетелдіктер көп адам келді мен интервью ана бибиси ға дейін интервью бердім ағы бердім переводчик болмай қалды ештеңе етпес деп енді келгендер польшадан келді сосын мынау африка жақтан гана кодиа замбия дейм ма жақтан келді сосын барып қытайлар келді енді мынау испандықтар келді испандықтар келді польша сосын тағы мынау ә, no, экспо көрмесі біткеннен кейін алматыға үш рет келді үш рет келіп ол олардың ә, жоспары мені кішкене ана жаққа еуропаға көтеріп еуропада сол зауыд құрастырып сол жақта салып бер енді сосын айттым ө қазақтың жасым болсақазақтаан сосын шетелге барамын деп түсіп жатыр иә иә қазір бір достарыма қойдым маңғыстауда қойдым осы алматы облысында қойдым маңғыстау облысында қойдым енді қазір маңғыстау облысының акиматы звондап жүр үкімет ә, қаражат бөлді ә, келіп қойып бермейсіз бе деп оған енді менің досым бар қарағанды жақта қарағанды жақта бағланов ә, бағлан ә, салжанов деген сол екеуміз ол жақтан цех салып қойдық енді қазір анау станоктарын сатып аламыз да сол жақтан бастаймыз өйткені Желдің бай жері анау ақмола облысы мен қарағанды облысы бізге жел керек қой сіздің жобаңызға байланысты алдыда тағы сұрақтарды қойып егжей тегжейлі қарапайым адамдарға орна орнатуға бола ма үйлерге жеке қожалықтарға орнатуға бола ма деген сияқты сұрақтарым бар оған дейін ыыы ә, сізге сұрақ қойсам жалпы қазақстанда баламалы энергия көздерінің 2020 жылға дейін үш пайызға арттыру жоспарланған ал 2050 жылы елу пайызға жеткіземіз деп ө, жоспарлады ол әрине арман ғана болып қалмау керек сол бағытта жұмыс жасалу керек енді осы бағытта сол межеге жету үшін қандай жұмыстар жасалып қазіргі таңдағы біздің үлесіміз қай деңгейге көтеріліп қалды а өте дұрыс сұрақ қойып ыыы мысалға концепция бойынша қазақстан концепция бойынша 2030 жылы 30 пайызға қоқыстарды қайта өңдеп жаңалдегі баламалы энергияны аламыз деген концепция бар 2050-де 50%-ға пайызға дейін жеткіземіз деген бүгінгі таңда бізде екі де пайыз ғана қоқысты жаңалдегі қайта өңдеп одан баламалы энергия алу қазір жолда тұр иә бірақ та бұл жерде Ө, бірінші мәселе ол қоқысты қоқысты сұрыптап жинау ө, мәселесі ең бірінші орында тұр қазір біз біздің халықты қазақ қазақ халқын және қазақстандағы халықтарды ә, сол қоқысты сұрыптап лақтыру ы мәселесін жаңа соның мәдениетін үйретіп соны енгізу керек оны мектеп ы ә, несінен бастау керек мектеп орындығынан бастау керек себебі ііі ә, егер қоқысты сұрыптайтын зауыттар ашатын болса оған 70 миллион доллар қажет екен Ға. сонда бір зауытты ашқан кезде сонша миллион доллар қажет ал ол ақшаға оданша қоқысты өңдейтін зауыттарды ташатын та болса ал біздің халық өзі сол сұрыптап шетелдегі сияқты қоқысты тастайтын болса онда көп ақша ө, бір шетінен мемлекетке ө, пайда келеді екінші шетінен мемлекет ө, жиналған қаражатқа жаңадегі өңдейтін зауыттарды көбірек ашатын еді ға. бүгінде мынандай проблема болып тұр он бес ыыы жинайтын полигон бар yeah. ал ол иә регистра... қазақстанда. Yeah, қазақстанда ол регистрацияға тұрған ал енді одан басқа стихийный деп айтады ә, жалпы ондай регистрацияға тұрмаған қоқыстың полигондары өте көп олар 450 миллион тоннаға дейін жаңалдегі қоқысты ыыы ә, не екен қабылдайды екен және ол ы дұрыс емес не ж бағытта жатқан ә, қоқыстарқараусыз қалған, қалған, ә, өйткені олар ол қоқыстар өте агрессивті ол өл жерде жаңаыдеі ауыр металл да өте көп ол ауру металл буланған кезде жаңалдегі экологияны өте қатты бұзады ға, сонымен қатар жаңадегі пластиктер өте көп Сон, ө, ол пластиктер жүз жыл бойы ешқандай ыдырамайды ешқандай микроорганизмдер оны ыдырата алмайды сондай сияқты проблемалар өте көп енді оны барлығын жүзеге асыру үшін жаңалдегі сіз айтқан елу пайызға жеткізу үшін өте көп жаңа мусорды ә, қоқысты ә, қайта өңдейтін зауыттарды ашу керек ол біріншіден екіншіден қоқысты жағу деген ә, қазір зауыттар қоқысты жағады Европа елдерінде 246 қоқыс жағатын әртүрлі мемлекет оның ішінде швейцария бар мемлекеттер жаңылдегі қоқысты жағатын зауыттарды ашқан ол зауыттар қандай жұмыс жасайды бір шетінен бізге осы өскемен қаласына қоқысты жағатын зауыттарды ашайық деп кәрістер осыдан бес жыл бұрын келген болатын бірақта та ә, біздің экологтар жоқ ондай болмайды себебі одан шыққан жаңадегі түтін ол ауаны бұзады дейді енді есеп деп қарасақ жаңадегі швейцарияда германияда оның ішінде англия барлық мемлекеттер сондай зауыттарды ашып қара отыр ол Өз жерде өздеріне қажетті конденсорлар бар Ө, яғни қоқысты жаққаннан кейін ол буға айналады ол бу ешқандай зиянды алып келмейді бізге де осы тәсілге келу керек иә осы тәсілге жаңа өзіңіз айттыңыз тіркелгеніне тіркелмегені көп полигондарымыз и жетіп артылады екен бір ақпарат ыы менде бар мысалы тұрмыстық қалдықтар яғни қоқыстарды қалдық емес құнды шикізат бола алады деп ғалымдар тұжырым жасаған екен ә, мына американың өзі 19 тоғызыншы ғасырдан бастап осы мәселені қолға алып қойыпты ал швейцарияда әрбір тұрғын қоқысты сұрыптап жаңа өзіңіз айттыңыз ыыы ә, бөтелкелерді бөлек ыдысқа әйнектерді бөлек ыдысқа қағазды Үміріп, бөлек ыдысқа бөл бөліп бөліп тастайды ол мәдениет қалыптасып қойған екен ә, сондықтан да дейді ә, олар 90 пайызы қағаз өнімдерінің үштен бірі қайта өңдеуге жіберіледі деген yeah, yeah, exactly. сондықтан да сол швеция швейцария және сингапур сияқты елдер жаңағы таза қала ретінде қазір әлемге әйгілі болып yeah, отыр екен yeah. бізде осы жүйеге келу үшін ә, жаңаға жаңағы қоқыс тастайтын жәшіктерімізді сұрыптап ә, ыыы ыңғайлы болу үшін қандай жобаларды жүзеге асырып жатырмыз әлде ә, ол жобалар әлі асырыла қоймады ма егер асырылып жатса қай қалаларда көбірек қолға алынған енді ол алматы қаласында қазір кішкене сондай бір жәшіктерді көреміз бірақта мәдениет қалыптаспаған мхм <ш dumse> <Құсу> адам ондай жәшіктерді көргенімен бәрібір де өзінің ы үйінен жинап шықпа ой сұрыптап шықпағаниә ол yeah, бір пакетпен шығарады да сол қай, қай жәшікті көріп тұр соның ішіне лақтырады кете береді қайда біздің мемлекет ыыы тырысып сол жаңардегі жәшіктерді қойып оның түсін әртүрліге бояп сөйтіп ыіы жан жақты жұмыс жасағанымен ол ыыы ә, мәдениет қалыптаспағандықтан халық оны түсінбейді алады да бір ыыі ә, жаңағыді пакетке бәрін салып лақтыра салады сонымен әлі, әлі ә, ол деген қоысымыз шыққан кезде біз мынаны түсінуіміз керек сияқты өз ойым ғой енді ә, әрбір қоқысты таситын жеке жеке автокөлік келеді Ү -ү -ү. Ұм, мысалы біз әр жәшікке бөлек бөлек әйнекті әйнекке қағаз қағазға салғаннан кейін оны бір машина алып кетсе тағы болмайды ғой әйнекті бөлек машина алып кетеді қағазды бөлек машина алып кетеді басқа yeah. керексіз қалдықтарды бөлек машина алып кетеді ол мемлекет үшін өте үлкен шығын мхм mm -hmm. әр әрқайсысына жеке жеке көлік арнау деген ол үлкен қаражат талап етеді сондықтан да біз ойлануымыз керек сияқты әркім ііі ә, елім маған не береді емес мен еліме не бере аламын деп әрбір азамат ойлауымыз керек қой mm -hmm. сонда үйде жаңағы үш түрлі пакетімізді қойып мынау мынаған мынау мынаған yeah. деп ә, өзіміз сұрыптайтын болсақ өзімізді көрген балаларымыз оған автоматты түрде дағдыланады иә yeah. себебі балаңды емес алдымен өзіңді тәрбие деген қазақта түсінік бар ғой сол бір ә, менталитетті өзімізге қалыптастыратын mm -hmm. болсақ жаңағы елу пайызға біз JETALARIS. ертең ақ жетеміз деген yeah. сөз иә иә жетеміз жақсы ал енді аға сіздің жобаңызға тағы бір ә, сұрақтарды да қойсам ауыл аймақтарда немесе жеке кәсіпкерлер бір фермаларда қоюға мүмкіндік бар ма мысалы осы хабарды көрді аға сіздің жобаңыз маған ұнады менің осындай шаруа қожалығым бар осы жерге орнатсақ ә, немесе менің үйім үлкен мысалы екі қабатты немесе төрт қабатты зәулім көп энергия жұмсалады сіздің жобаңыз ұнады орнатайыншы десе оған мүмкіндік бар ма бар мен сіздерге қазір көрсетіп кетейін астанада жүргенде өзіміздің жердестеріміз отандастарымыз келіп фермадан Ә, сол сұрап аға сіздің жобаңызды былай ауыл шаруашылығына нетсек бола ма екен деп иә yeah. солар үшін ә, арнайы міне жасап қойдым мынау жылжымалы жыл арба жылжымалы арба мына қарақшаларым тұр бес ә, жеті киловатт керек тұр бұл uh -huh. бір ә, үйге жеткілікті бес жеті дегенімізкиоа иә бір үйді қамтамасыз етуге жеткілікті жеткілікті мысалы не скважинаң болса холодильниктерың телевизорларыңа, далада шам жағады анау мал ұстайды ғой фермаларында олар шам жағып қояды келмесін деп соларға жеткілікті мысалы иә ал енді үлкенірек болса оған мына мынандай екі қалақша қойып алады ол он он бес киловатт береді мхм бәрі бұл, бұл жобаның несі желдің жел, жылдамдығына байланысты ғой жел қандай болады екен мынау ә. жиналып тұрғаны ғой иә yeah. ыңғайлы алып жүруге деалып ә. салмағы бір жүз жүз елу келі ал болғасын, жүргеді жүргеді енді дөңгелекте болғансоң ол қолмен де жылжытуға болады жақсы енді сіз қойдыңыз ба қазір бұл тәжірибеден өтті ма тәжірибеден өтті екеуін қойдым біреуі маңғыстау облысында біреуі алматы облысында мынау жылжымайтындары ғой соның иә ммынтғ жиа ол қазір сол сіздің қойған энергия көзінен қазіргі энергияны пайдаланып отыр ма сонда иә иә бір досыма маңғыстау облысында қойдым ауылдық жерде мал ұстайды екен сол үйі бар склажинасы бар а маңғыстау облысында су өте терең екен жеті жүз сегіз жүз алады екен мхм сол жерге қойып едім бір Ә, желдің жылдамдығы жақсы болса мысалы он он екі киловатт алып тұрады бірақ оған қажеттігі бір ә, бес киловатт көп болсаартығымен алады иә артығымен алы оы артығы жеткілікті бұл ә, энергияны алды желдің жылдамдығы керемет енді алынған энергияның қоры жинақтала ма жинақталатын жері де бар ол үшін біз не жел мысалы желдің жылдамдығы азайса ол үшін біз оны ә, аккумуляторы батареяға жинаймыз қазір құдайға шүкір мынау талдықорғанда свинцовый литий свинцовый цинковый аккумулятор зауытымыз бар Құрға. ал енді астананың маңайында ғой деймін ма? анау литионный аккумулятор шығарады солардың бір екі үшеуін қойса мысалы бір ө... зая болмайды екен ғой артық жел қатты үдеп соқты артық энергияны аккумуляторға жинақтап алды yeah. аз кезде соны қорды пайдаланасыз иә yeah, иә yeah, өзін yeah, өзі, -өзі қамтамасыз етіп кәдімгі автокөліктің аккумуляторын иә ә, yeah, yeah. жаңағы энергиясын пайдаланып оны жаңағы біздің динамомыз қайтадан толтыратын сияқты ғой бұл да дәл сондай иә енді қараңыз ең маңыздысы аға ең маңыздысы бұны орнатуға кететін шығынның мөлшер қазіргі мен мынау ыыы ә, бағасын қойып қойдым ы ә, өйткені ә, анау агрофорум болды ә, астанада сонда ә, көптеген фермерлер болып шақырып ы ә, эксподы көріп қалға сосын солармен ақылдасып бағасын қойдым м оларға мынау қойған бағам ә, жақсы деп отыр ә, жеткілікті қолжетімді ә, қолжетімді өйткені ә, ы ә, қазір мысалы бір киловаттық қуатына ә, мен 200 жүз екі теңге аламын мхм оны ол бір сат болады ақтайтын қанша уақытта ақтауісі бір жыл көп болса бір жылдың ішінде ақтайды иә бір жылдың ішінде ақтап алады да сосын ешкімге үкіметке төлемейді светке свет қасында қай жерге көшеді сол жерге а қоя салады да тегін энергия көзі табылды деген сөз иә ол ауылдық шаруашылықтарға әдейі жасағаным ғой ауылға жақсы керемет екен осы уақытқа дейін айда ханым ауылды жерлерде күн энергиясын пайдаланатын табақшалар бар Ө, жазда жайлауға қыста қыстауға барған кезде ары бері көтеріп жүреді тасымалдауға ыңғайлы ә, бағасы да арзан ә, және өте жеңіл бірақ ол өзімізде өндіріле ме өндірілмей ме оны білмедім олардың айтуынша қытай елінен алып келеді екен. Yeah. Ә, екениіміне ә, осы осы бір қолайлы дүние олардың мысалы ыыы ә, жарығын және теледидарын тоңазытқышын қанағаттандырып отыр одан шығатын энергия енді осындай дүниелер бізде өндіріле ме өндіріліп жатқан жоқ па осыған бір тоқталсаңыздар енді ағай дұрыс айтып отыр астанада қазір осындай ө, нелер жаңа күн энергиясын қабылдайтын панель дейді иә солар деген қазір шығып жатыр бірақ енді қазір ө, шетелге қарайтын болсақ тағы да ыыы сотканы да зарядтайтын панельдер бар одан кейін жаңалдегі далада тұрған ә, кешкісін свет жанып тұрады ал күндіз күн, күн бойы жаңалдегі ы ә, прожекторлардың барлығы жина, жинайды жаңалдегі күннің энергиясын сондай ә, нелер бар енді әрине біздікі тек қана қазір панельмен ііі ә, шектеліп жатыр меніңше енді бұл болашақтың несі ә, мақсаты ары дамып келетін шығар деп ойлаймын өйткені сыртқа қазір телевизорды шығарып қоятын болсаң күн энергиясын жинап ары қарай кешкісін уже күн энергиясының нәтижесінде телевизор көрседе болады сондай сияқты өте көп нелер жаңалықтар қазір шығуда енді сондай соған қарап біздікілерде енді жасайтын шығар деген үміттемін мхм қазір кемшілігі бар кешіріңіз өөатырмын бір кемшілігі бар өте жердің көлемі көп алады мм мынау жел станциясына қарағанда мысалы мен маған санат бер деп еді мынау маңғыстау облысында панельдік он екі мегаваттық қойды ол отыз бес гектар жерін алған Ұғы. ал менікі қойсақ менің жобамды төрт қырық сотжиаған мхм көрдіңіз бе айырмашылығы айырмашылығы сондықтан бірақ біз қазақ еліміз ғой жерге ол қойғанда ойлап қою керек қой мысалы сонша сонша гектар жерді алып жататын ыыы панельдерді орнату үшін де үлкен шығын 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 болуы да мүмкін бірақ ыыы соған да тәубе енді сіздің жобаңызды аға қолға алу керек сияқты егер ұм, расымен де бір қызығы ә, сіздің жобаңызды жаңағы интернеттен барлығын түсіндіріп айтып ммкөр көрсет, көрсетті ғой енді көп қабатты үй сияқты жоғарғылап кете береді екен ы ә, мына алматыдағы қалалық жерлерде ы ә, жердің шығынын азайту мақсатында қабатты үй салатын сияқты сіздің тәсіліңізде сол жобада екен өте бір қонымды екен енді қазіргі ә, алматы көшелерінде немесе үлкен үлкен мегаполистерде ә, көшеге жағатын шамдардың өзі жаңағы күннен қуат алады иә иә yeah, yeah. осының өзі қанша пайызға жетті екен қазіргі таңда ол да біздің жаңағы энергияны үнемдеуге ә, баламалы энергияға деген үлес емес пе дұрыс айтасыз ол да баламалы энергия үлес бірақ ол шынын айтайық сұрақты шешпейді көп болса бір бір пайызға да жетпейді и yeah. жарты пайызға да жетпейді шыны айтса иә бір пайызға да жетпейді сондықтан конечно мынау жел энергиясын алу үшін бізде барлық мүмкіншілік бар біздің еліміз жел mm -hmm. байы ғалымдар ғалымдардың айтқан сөзі бар екен өздеріңіз сияқты өнертапқыштардың зерттеулеі бар қазақстанның ә, жаңа климаты төрт мезгілі өз кезеңімен келіп отырады Ә, баламалы энергияны алуға деген потенциалы өте жоғары деп өте, өте, жоғары. өте жоғары деп айтып жатыр енді біз осын қаншалықты пайдаланып үлгеріп жатырмыз қазіргі таңда қазір енді мынау үкімет бірыла шешім шығарды мысалы екі мың он төртінші жылы ғой бір шешім шығарды анау екі мың жылы елбасы жолдауын берді ғой халыққа сонда айтылған ана өзіңіз айтып кеттіңіз алдында сол шешім бойынша мынау жел энергиясын жиырма үш теңгеден сатып аламыз деп жоспарлады ал күн энергиясын 34 төрт теңгеден ол қымбаттау шын айтқанда қымбаттау бірақ ол бір, бірінші мезгілде жарайды деп кішкене осында жобалар келсін инвестиция келсін деп жасаған үкіметтің дұрыс несі енді қазір биылдан бастап ә, аукционға қоятын болды аукционға қойғанда кім арзанырақ береді соған береді мысалы биыл бір ә, мың мегаватт электр қуатын қояды электр энергиясын баламалы электр энергиясын соны аукционға қояды сонда уже пайдалы болады үкіметке өк, мысалы біреу келеді да он теңге дейді екінші келіп он теңге дейді 14 төрт теңге дегенге сол аукционнан алады береді сонда мынау қазір ыы аукцион болғасын инвестиция да келеді мысалы мен қазір айта кетейін мынау бізде жоңғал қақпақ деен бар алматы облысында алакөл ауданында сол Ал, жерден жел жел өте қатты болатынаен менің білуімше ол жерде ә, кезінде кәдімгі пойыздың вагондарын аударып тастағанда сондай да бір оқиғалар болған иә жақында ғана болды бір уақыт бір айдай болған шығар сол жаққа барып келдім маған сол жерден алакөл ауданы алматы облысы жер осы жел станцияны қоясың деп иә yeah. сонда барып келдім сонда желдің жылдамдығы қырық екі метр секундына ол тұра алмайсың машина былқылдаптсеед теңселіп <laughs> сонда айтып жатқаным ғой жергілікті ә, неден сұраймын адамдардан мынау ә, ең қатты жоқ бұл аға орташасы деп жатқан сонда жердің байол қалыпты жағдай ғой деп отыр ғой жағдай ол болады деп сол қазір енді алла бұйыртса инвестиция болды мынау ресейден инвестиция келейін деп жатыр мынау менің жобама хатын ә, жіберді сол жоңғар қақпасында қоямы ба деген жоспарым бар алла бұйырса мынау енді қағазда бітіп жатыр жерді бөлді қойылатын болса аға біз энергияның қаншалықты ә, мөлшерін қанша пайызын ол жақтан алуға мүмкіндік бар менің санауым бойынша біздің қазақстанға сол жоңғар қалқазына қойсақ жер станцияларын қазақстанға да жетеді сосын сатуға да шетелге мысалы қазақстанға, қазақстанға түгел жете ма түгел жетеді менің санауым бойынша енді егер дәл сондай болатын болса ол керемет керемет жағдай болайын деп тұр ғой сонда көмірімізді де ыы мазутымызды да жақпайын деп тұр қой иә онда өзіңіз қарап сыз ойлаңыз жоңғар қалқасының ұзындығы сексен өз шақырым ал былай қарасаң он бес шақырым он бесте сексен қаншама электр энергия алуға болады <дит> неден желден ғана сосын шетелге де салады өзіңде бай ыы алла қаласа ол да бір ыыы ә, мысалы зерттедіңіз қанша уақытыңызды арнадыңыз осы жолда қаншама адамдар тер төкті енді ол әркім өзінің жобасына өз баласындай қарайды ғой ал өз баласын ешкім жаман болсын демейді иә дұрыс ә, да бұл сіздің бір балаңыз сияқты жобаңыз осы жобаның іске асып кететін болса сіздің бір мақтанышыңыз ал мемлекеттің ең үлкен ә, жаңаға жаңағы энергияны алатын бір орталығы бір қайнар көзі болайын деп отыр екен осы кезекте бізге хабарласқан бір көрірменіз бар екен сұрағын тыңдап алсақ мен мына энергиясымен нет тұрған кісіге сұрақ қояйын дегенмін ғой жақсы кісіге мен сол алакөл ауданы қаласы достық станциясынан хабарласып тұрмын аллосіз тыңдап отырмыз сұрағыңызды қоя беріңіз иә мен ана ана кісінің жобасын алсам үкіметке қандай да бір налог төлеуім төлеймін бе мхм жақсы түсінікті алла разы болсын аға сіздің жобаңызға біздің көрермендерімізд ықыластан енді сіздің жобаңызды қазірден алып қойғысы келіп отыр енді алыңыз алыңыз со нетеміз ғой сөйлесеміз телефоныңызды береміз сізді қалай табады енді қазір тікелей эфирде сізді көріп отырды ал эфирден кейін сізді қайдан табуға болады интернет да арқылы табуға болады сосын сайтымыз бар qkazenergy.com деген содан табуға болады енді айта кетейін қазір мынау үкімет президент шешімі бойынша преференция берді бізге мынау бала баламалы энергия шығаратындарға преференция онда налог төлемейсің дейді мысалы иә енді алла бұйырса бара бара енгізед налог төлейміз неге төлемейміз жақсы аға бүйтіп былай айтсаңызшы жақында барамын бауырым дәл сіздің жздң іскеастынжақын екен достықтан бір жиырма шақырым ба жер келіңіз анау көк тума дейді ма көк жиырма достықпен ортасында как раз достық көк ортасында келе қалыңыз сонда сөйлесейік жақында боламын кім біледі ол кезде ағамыз бір кең пейілдік танытып үйіңізге де орнып кетер ме екен жақсы енді баламалы энергия дегенге мысалы көп адам ықылас танытқанымен қалай жүзеге асатынын білмей жатады ғой қауіпсіз экологияға зияны жоқ өзін өзі қаржыландырып отыратын былайша айтқан кезде көп шығынды шығармайтын энергияны кім орнатқысы келмейді әрине болғаны жақсы егер өзіңіздің жобаңыз сияқты осындай бір тамаша жобалар дүниеге келетін болса онда ә, біздің әрбір қазақстанның азаматы әр түкпірде еліміздің осындай энергияны өндіруге атсалысар еді иә ол үшін іздену керек ә, ал іздену үшін білікті мамандар даярлану керек өздеріңіз сияқты ыыы ә, білікті ұстаздар болатын болса ол қазіргі таңдағы ыыы ә, нағыз керекті мамандық болып саналатын баламалы энергияны өндіруге және сол бір құрылғыларды жөндеуге арналған техник мамандар ыыы ә, кезек күттірмейтін мәселе болғалы отыр иә айда ханым ә, қазір биоотын ә, био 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 биогаз иә биогаз дейміз барлығы био болуды қалап отырмыз енді тамақтан қалатын қалдықтар бар міне осыған байланысты да қандай жобалар іске асырылуда қандай да бір орталықтар жұмыс істеп тұр ма иә yeah, сіздің өте орынды сұрақ қойып отырсыз негізінде дүние жүзінде егер алатын болсақ он пайыз биоотынға ыыы жаңа көшкен екен он пайыз дегеніміз ол өте үлкен жүзі бойынша өткені баламалы энергия ретінде өте қажетті енді бізде әл фараби қазақ ұлттық университетінде жасыл энергия деген орталық бар сол жерде биогазға байланысты үлкен ж студенттерге арналып станция ашылған сол станцияда студенттеріміз оқытушылармен бірге бірігіп тағам қалдықтарынан ң биогазды алады ға, биогазды алғанда ә, оларға біз арнайы микроорганизмдердің ассоциациясын құрастырғанбыз иә сол себептен олар кез келген тағам қалдықтарын ә, таңдамай ә, барлық қалдықтардан биогаз шығарады ә, және ол биогазды ә, оның қасында ғалымқайыр мотанұлы деген біздің ректор ә, үлкен жаңалдегі үш теплица қойған сол жылы жайда қазір студенттерге қажетті күнделігіне қажетті барлық помидор огурцы жаңғ гүл десе гүл бар ыыы ә, салат листья салаты барлық барлық жаңалдегі қажетті ә, күнделікті тағамдар өсіп тұр ы ә, оны жаңадеі биогазбен ә, жылытады және ол ыы ә, жылыжайға қажетті биоудобрение деп айтады био Құху. жаңалдегі тыңайтқыштарды иә оны yeah. да жаңалдегі тағамды қалдықтарын өңдей отырып биогазды алады бір шетінен екінші шетінен биотыңайтқыш алады сол биотыңғайтқышты жаңадегі жылыжайға қолданады сонда ешқандай шығынсыз технология қазір құрастырылған енді бұның барлығы неліктен істелінген себебі студенттер өз қолымен жұмыс істеп жаңадегі биогазды қалай алу керек екенін оны қайта қолдану керек екенін жылы жылыжайда қалай жұмыс істеу керек екенін теорияда ғана жаң... емес пракикктәжірибе жақсы. енді сіздердің осы әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетіндегі осы биотехнология орталығы кафедрасы қаншалықты деңгейде балаларды білікті маман болуға даярлайды сіздерде жаңағы арнайы технологиялар бойынша жаңағы аппараттар құрылғылар Yeah. барлығы қажетті деңгейде жеткілікті ме бүгінгі таңда жеткілікті себебі өз жақын арада біз 42 миллион тұратын бағасы бар Ө, үлкен биореакторды да алды біздің ректор одан кейін ә, жаңадегі ә, жаң, станцияның өзі бірнеше биореактордан тұрады ә, одан басқа тағы да солнечный панель дейді күн mm -hmm. панельдерін қойған ә, одан кейін жел жел энергиясын бөліп алатын ә, нелер ба? бар әрр студенттергернп қазіргі таңда баламалы энергияға ә, көп басымдық беріп жатырмыз ғой иә yeah. алғашқы кезде алғашқы түлектердің бірі сіздер деп айтсам қателеспейтін шығармын yeah, yeah. yeah? иә сол кезеңмен қазіргі осы 2018 екі мың он сегіз екі мың он жетінші жылдардағы балалардың осы салаға қызығушылығы қанша пайызға өсті ол өте көп өсті деп айтсам болады өйткені мен оқуға түскен кезде бір мың тоғыз жүз тоқсан тоғызыншы жылы жеті ақ биотехнолог болған иә yeah. ал бүгінгі таңда ыы биыл біз бірінші курсқа екі жүз алпыс сегіз биотехнологтарды қабылдадық иә ол барлық алған студенттеріміз көзі жайнап осы биотехнологияны көтереміз қазақстанның осы біз болашағын көтереміз деп ә, сондай мақсатпен келіп оқыватыр uh -huh. әрине айта кетсем болады тағы да бізде ғалымдарымыз өзі өте қатты баламалы энергияны қазір жасауға қызығушылық танытуда фотобиотехнология деген бізде бір арнайы не бар жаңалдегі лаборатория бар ол жердегі профессор болатхан қазыханұлы зайдан ол да экспода өзінің несін қойған жаңалдегі выставкасын дейді ғой көрмесін қойған ол жерде ол Ө, ө, жаңалдегі балдырлардан биодизель алады мысалға ол өте ө, қызық себебі биодизельді алу бүгінгі таңда мұнайды қай, қажет етпейтін сала болып табылады деп айтсақ та өте үлкен ө... жоба. жоба деп өте, айтуға ә, келетін сияқты ә, ә. Ә, жақсы енді аға ә, біздің хабарымызға хабарласып жатқан көрермендердің көпшілігі Ә, сіздің ә, мекен жайыңызды телефон нөміріңізді сұрап жатыр екен ә, тікелей эфирге бір ғана адамды қосқан себебіміз де сол басқалардың сұрақтары осы бағытта енді хабарымыздың аяқталуына да аз уақыт қалды өзіңіз туралы және сізге хабарласудың жолы жайлы өзіңіз қысқа нұсқа айтып беріңізші қалай хабарласып сізді қалай іздеп табуға болады мен ә... Исекеев марат мұхамедқалиұлымын мм қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясының профессорымын Телефон, менде мобильдік телефонымды берейін халыққа сегіз жеті жүз қырық жеті үш жүз жетпіс төрт нөл сегіз сексен тоғыз сол телефонға қарасаңыз арнайы ә, веб сайттарыңыз болса Сом, арқылы толығырақ білуге мүмкіндік бар yeah, yeah, yeah. Енді, ә, ғой иә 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 енді береміз ғой веб сайтым бар өзімнің ә, сосын ә, электронный адрес деген бәрі -бәр -бәр бар соған ә, сосын ә, қазір гугл ә, біз енді гугл шех дейміз <с��> <с��> соған жазған кезде сізді қалай тез табуға болады ең қысқа тек дейді ғой енді соны айтсаңыз yeah, yeah, yeah. Мен фамилиямды жазса интернет арқылы тауып алады ғой үмі. табам деген адам содан барлық мекен жайымды бәрін тауып алады сосын қатынаса берсін жақсы аға рахмет ә, сіздің жобаңызбен таныстық ә, мысалы баламалы энергияға қызығып жүрген көпшілік адамда экспо көрмесінің өткенін білет, барып та тамашалады қандай керемет ғажап дүниелерді ә, көріп те келді ә, сол жерде Ғым, сіздің жобаңызға жаңа польшадан келді дедіңіз жаңа африка негер елдерінен келді дедіңіз ә, қызығушылық танытып жатыр жоңғар қақпасында оны орнату жұмыстары қазіргі таңда жасалып жатыр енді ол әмен дейміз іске асып кететін болса біздің қазақстанымызды жел энергиясымен қамтамасыз етуге мүмкіндік болайын деп отыр екен енді ә, қарапайым адамдарға қарапайым тұрғындарға орнатуға жүз пайыз болатынын сіз кепілдік бере аласыз иә аға иә иәр аламын бере аламынх жақсы ол жобада дайын арба түрінде кез келген жерге апарып қоюға болады бір ғана сұрақ бар аға кейде жел болады кейде жел болмай қалады ауылды жазық жерлерде мысалы ағаштар аз жерде жел көбірек болуы мүмкін бірақ мысалы алматы сияқты сайда орналасқан жерлерде желдің күші төмен осы кезде не істеуге болады ыыы босқа шығындалып қалмай ма қосымша күн панелін қойсын мхм мына аас айтып атқан биогаз жақсы мм не дейміз солай бірақ алматы таудың етегінде тұр шағын гидростанция қойса одан да алуға болады мысалы толып ватқан таудың етегінде шағын өзендер бар ғой ол да баламалы энергия м сол айтып кететін жақсы түсінікті қазіргі таңда менің осы хабарда өзімнің түсінгенім сіздің жобаңыз аға керемет сөз жоқ ал енді сіз оқытып жатқан студенттер өздерінің тәжірибесін іс жүзінде жүзеге асырып нағыз маман болып шығады екен ә, жаңағы жеті ғана студенттен 200 жүзге дейін артуының өзі қазіргі таңдағы бұл мамандыққа деген сұраныстың күн сайын жоғарылап бара жатқандығын көрсетеді екен дұры айсызиә жел станциялары күн ә, сондай ақ су биоотындарды да өңдейтін шығаратын орталықтар ашылатын болса биотехнолог мамандар бізге көптеп керек аллаға шүкір ондай орталықты дайындайтын өзіміздегі ең белді оқу орнында мамандар да арнайы құрылғылар да бар екен оған да шүкіршілік етеміз енді ең бастысы біз 2050 жылы елу энергияны баламалы энергиядан алуға жетейік дейміз көптен көп өздеріңізге алғыс білдіреміз хабарымызға қатысып уақыттарыңызды бөліп осындай тамаша ә, болашақтың энергиясы туралы батыл батыл өз ойларыңызды айтқандарың үшін қадірменді телекөрермендер болашақтың энергиясы ол баламалы энергияда екендігі бүгінгі хабарымыздан айқын көрініс тауып отыр енді оны жүзеге асыру үшін өнертапқыштарымыз тынбай еңбек етері сөзсіз ал жас мамандар сіздер де келесі мамандықтарыңызды осы биотехнолог мамандығына арнауларыңыз керек болып болатын сияқты бүгінге осы келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болыңыздар